Облыстағы эпидахуалмен танысқан соң вице-премьер енді індеттің таралуын тоқтату үшін қандай жұмыстар атқарылып жатқандығын пысықтады. Берілген есептерге қарағанда ауру тұманының сәлде болса сейілгенін байқауға болады, деді республикалық жедел штабтың жетекшісі. Бірақ науқастарға көрсетілетін алғашқы медициналық санитарлық көмекке қатысты мәселелерді халыққа да дәрігерлерге де дұрыстап түсіндірілуін тапсырды. Пока еще не знает, он говорит вам там. Науқас учаскелік дәрігерімен ұялы байланыс арқылы хабарласып ем алады деген әңгімені қойып, бірыңғай орталықтандырылған жүйеге көшу керек. Өйткені осы алғашқы медициналық санитарлық көмектің ішіне ауырып жатқан адамның тегін дәрі-дәрмек алуы, медициналық көмек алуы сияқты міндеттер кіреді. Қазір біз осыған басымдық беруіміз керек. Әнеміне дегенше енді 1-2 күннен соң республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа 60 оттегі концентратор әкелінеді. Медициналық білім ордаларынан 65 студент аурумен күреске жұмылдырылады. Тағы бір ауқымды мәселе дәрі-дәрмектің әлі де жеткіліксіздігі. Әрбір дәріханада жоқ дегенде дәрілік заттардың бір айлық қоры болу керек. Кәсіптің осы саласын жүргізіп отырған провизорлардан да талап ету қажеттігі ескертілді. Оған қоса үйінде емделіп жатқандарға қажетті дәрісін жеткізіп беру мәселесі де шешімін табу керек. Это трехзвенная система, которая направлен на гарантированное обеспечение лекарственными препаратами. Адамдар үйіне шықпайда жаңағындай осы мына қызмет алу керек қой. Қызмет болғанда көмек көрсетілу керек қой азаматтарға. Індет өршіген тұста дәрілік препараттардың бағасын аспандатқандар өте көп болды. Мұндай 17 дерек анықталған. Ондайлар әлі де болуы мүмкін. Сондықтан рейдтік шаралар тоқтатпай елді емкенде құныққандарды әлі тексеру керектігін айтты. Халық көру керек адамдар. Осында қиын жағдайда халыққа қиын жағдайда, елге қиын жағдайда біреулер соның айналасында табыс табамыз дейді. Отырыс соңында Ералы Тоғжанов жауапты органдарға осындай нақты тапсырмалар жүктеді. Айтылған тапсырмалардың барлығы да үкіметтің бақылауында болатынын ескертті. Жұмазия Оразай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.